Жұлдыз жорамал. Армысыз тыңдарман, назарларыңызға 20 мамырға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқтылар, бұл күні ертеректе алынған қарызды қайтаруға тура келеді. Жұлдыздар өз қателіктеріңізді мойындап, жақындармен қарым-қатынасты бұзып алмауға кеңес береді. Сондай-ақ жұлдыздар күмәншілдіктен құтылуға кеңес береді. Торпақтар, достарымен жолығып, әлеуметтік іс-шараларға қатысуға қолайлы күн дейді жұлдыздар. Қызықты жобаларға қатысуға ұсыныстар аласыздар. Сондай-ақ көптеген мазалаған мәселе жайлы ашық ақпаратта сіздердің құлақтарыңызға жетеді. Егіздер, бұл күннің сіздерге сыйлаған қиындықтары сіздер үшін өте пайдалы болуы мүмкін. Алайда шешімдер қабылдауда тек өз ішкі сезімдеріңізге сүйеніңіздер. Ал достармен сөйлессеңіздер, ішкі күштеріңіздің таусылғанын сезініп, шаршап қаласыздар. Сондықтан артық әңгімеден қашыңыздар дейді жұлдыздар. Шаяндар үшін өте жеңіл күн. Мәселелеріңізді шешіп, сауалдарыңызға жауап тауып, жаңа қызықты нәрселерді үйренесіздер. Бұл күні өте мұқиятсыздар, сондықтан ешбір қателіктерге жол бермейсіздер. Жаңа дос тауып, жаңа романтикалық қарым-қатынас басталып кетуі ғажап емес. Арыстандар, бұл күні ешқайда және еш нәрсеге асықпаңыздар, себебі асығыстық үлкен қателіктің себебі болуы мүмкін, әсіресе ақша мәселесінде. Сондай-ақ ешбір себеппен несие алмаңыздар, артынан қайтара алмай қиналып қаласыздар. Ал үйге жиһаз алу ойда болса, ол үшін сәтті күн дейді жұлдыздар. Бикештер, өз ойларыңыздан, көзқарастарыңыздан тайқымаңыздар. Бұл күні сіздердің өздеріңізге, өз сенімдеріңізге адалдықтарыңыз аса маңызды. Мұнымен қатар көпшілікті сынап, сыртынан күліп отырғанды жақсы көретін жандардан аулақ болыңыздар. Өкпе, реніш сезімін ұмытыңыздар. Бұл сезімдер мәселе шешіміне пайда тигізбейді. Таразылар, ерекше жаңалықтар мен керемет сәйкестіктерге толы күн. Сіздер үшін пайдалы адамдармен танысып, олар сіздердің жоспарларыңыздың іске асырылуына көмектеседі. Бұл күні туыс жақындарыңызбен қарым-қатынастарыңыз жақсарады. Саршаяндар, көптен ойда жүрген жоспарды іске асыруға қолайлы күн. Ол үшін ешкімнің көмегі де қолдауы да қажет емес. Бәрі өзі реттеледі. Маңызды мәселелерді көп сөзбай, шешімді тез қабылдауға тырысыңыздар. Күтпеген жерден келетін сыйлықтар да бар. Мергендер, бұл күні күтпеген жерден іс-сапарлар туындауы мүмкін. Жұлдыздар, өздеріңізді жақсы көретін жандарға жылы қабақ танытып, жұмсақ мінез көрсетуге кеңес береді. Тауешкілер, бұл күн өкпе, ренішті кешіріп, бәрін ұмытуға арналған. Отбасылық өмірге көңіл бөліп, жақындарыңызға қамқорлық танытсаңыздар, ұтылмайсыздар. Күннің екінші жартысында жалғыз қалып, ішкі ойларды реттеп алыңыздар дейді жұлдыздар. Суқиғыштар, бұл күні барлық нәрсені ұмытып, демалыс алыңыздар. Осылайша сіздер жұмыста көптеген дау-дамайлардан аман қаласыздар. Сондай-ақ зиянды әдеттермен күресті бастайтын уақыт. Ал кешкі уақытта көп адамның алдында сөз сөйлеуге тура келуі мүмкін. Балықтар, осы күнге жоспарланған нақты істеріңіз болса, басқа еш нәрсеге алаңдаудың қажеті жоқ. Сондай-ақ ешбір жағдайды өзгертуге талпынбаңыздар. Ал қаржыдан аздап қысыласыздар. Сол себепті қосымша табыс көзі жайлы ойланатын уақыт келді дейді жұлдыздар. 20 мамырға арналған жұлдыз жорамалы осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын. Жұлдыз жорамал.